14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылатын фильмдер. Аңсар Круиз қажылық компаниясына бекітілген имамдар қажылықтың алдында жұртты жинап, оның қалай атқарылуы тиістігі жөнінде баяндады. Қажылық жағы кімге барыз? Исламның бес парызы болған қажылықтың жағы шарттары деген сондай тақырыпқа ұласып кеткен бір 3-4 тақырыптың басын қамтып, сөйтіп бастап жібергенбіз. Құранда исламды тек жағы арабтарға, не болмаса жағы басқаларға деген жоқ, бүкіл адамзатқа деп жіберілді. Біздің пайғамбарымыздан бұрынғы пайғамбарлардың барлығы бір қауым елге, бір тайпаға, не болмаса жағы бір жерге сондай белгілі болды да, соларға ғана дін жіберілді. Ал енді мынау ең соңғы пайғамбарымыз Мұхаммед пайғамбар. Бұл бүкіл адамзатқа жіберілген пайғамбар болды. Және жай ғана адамдар емес, адамдар мен жындарға жіберілген пайғамбар болды. Ең бірінші Аллаға бойсыну, одан кейін пайғамбарымызға бойсыну, және өзіміздің ішімізден болған жаңағы басшыларға бойсыну, құрмет ету, оларға ізет көрсету, не болмаса жаңағы білім иелері. Қасиетті Құранда Алла Тағала білмесеңдер білген кісілерден сұраңдар дейді. Не болмаса білім иелерінен сұраңдар дейді. Яғни ішіміздегі ғалымдарымыз міне жолымызды тура көрсетіп берсе, солардың жолынан білмегенімізді солардан сұрау, оқып үйрену, солардың көрсетіп берген жолмен жүру әрбір мұсылманға міндет екен. Міне Аллаға мында бір тәуба басымыз дейміз. Өздеріңіз білесіздер. Бірінші мен Мекеге барғыңыз келе ме деп 10 жыл бұрын айтқанда айтқам. Меке жүректің түбінде адам жетпейтін жолда деп айтқам. Үй өмірімді ойлайтын, Мекеге өмірде жетпейміз. Бір керемет экватордың артында жүрсін. Алхамдулла, мінекей келіп атырмыз Алланың құдіретінің арқасында. Ибрагим хазірет пайғамбарымызға Алла Тағала аян беріп айтты ғой. Менің үйімді сал деді, қасиетті мына Мекеден. Сонда Ибрагим хазірет пайғамбарымыз айтты. Бұл жерге жан да келмейді, құс та келмейді. Кім келеді дегенді айтты. Азанды айт, пендені шақыратын мен деді Алла Тағала айтты. Я білесіздер. Мінекей сол Алланың шақыруымен Алланың құрметті қонақтарысыздар. Алхамдулла. Аман есен келдік. Енді алдымызда ертең жоқ, арғы күні Арафаға, Мұзалифаға, Минаға аттанамыз. Зүлхиджа айының 8-іне дейін, яғни қажылық басталғанша, жерлестеріміз күнделікті парыз нәпіл құлшылықтарын жасайды. Бисмиллахиррахманиррахим. Ясин валькуранильхаким. Иннака ламиналь мурсалин аля сиратин мустақим. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті отандастар, құрметті жамағат, ең әуелі баршамызға бақ, дәулет, несібе, берекет беруші Алла Тағалаға сансыз шүкірлер болсын. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфтиіміз Ержан Қажы Малғажыұлының ыстық сәлемін және дұғалары қабыл болған мабрур қажы болып елге оралуын Алла субханаһу тағаладан сұраймыз деп дұға жасап, білдірген тілегін жеткізуді маған тапсырды. Енді осындай анамыз басшылық жасаған бұл фирманың үлгі болар тұстары көп. Міне біз апта бойы ауылдың иісі шықпаған еді. Осы мынау қазір еттің иісін сезініп, міне елге келгендей болып отырмыз. Сондықтан да қажылықтың өзінің сынақтарымен бірге болады. Өзінің адам күтпеген кейбір мәселелермен келеді. Сондықтан сол әрбір қиындықтың барлығына сабырлықпенен жеңіп, ықыласпенен, ниетпенен құлшылықтарыңыз жасауға Алла нәсіп етсін. Дін істері және азаматтық қорғау министрлігі осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасымен бірлесіп, осы қажылықты ұйымдастырды деп айтуға да болады. Өйткені сол министрліктің араласуымен вакцинация мәселесінде бір шешімін тапты. Бұрындары 3 қалада болатын вакцинация қазір 8 қалада жасалатын болды. Енді келесі жылы мүмкін барлық облыстардан жасатуға біз тырысамыз. Бұл да сіздер үшін жасалып жатқан үлкен бір мүмкіндіктер.
Сонымен қатар, отандық әуе компаниясында іске осы жылдан бастап бірінші рет. Бұл да қажыларымыз үшін жасалып жатқан үлкен бір мүмкіндік. Жалпы мемлекетіміз дінге ешқашан қарсы болған емес. Діндарларға ешқашан қарсы болған емес. Барлық адамзат, барлық адамдар елімізде емін-еркін қоғам жасай алады. Оған мемлекет тарапынан да үлкен қолдау да бар, жағдай да бар, барлығын жасап жатқан жағдайымыз бар. Сондықтан да ағайындар, біз осында келген кезде жалпы сіздердің жағдайларыңызды білу, сұрау, көру, өз көзімізбен көру болатын. Оны да көрдік. Құдай үшін сіздердегі мүмкіндіктер басқа жерлерде жоқ. Біз жатқан қонақ үй Әл-Харам мешітінен алыс емес. Оған барамын деушілерге әрдайым есік ашық. Мұны ескерген қажылар барлық намаздарын осында оқуға тырысуда. Себебі мұндай сәт күнде келе бермес. Мен Ағабекова Жібекпін. Мекке қаласына бірінші рет қажылыққа келіп отырмын. Осы қазақстандық, осы Мекке қаласына келген қажыларға мен қажылықтарын қабыл болсын демекпін. Мен Шүкірханова Ұлбосын, Сарағаштан келдік. Алғаш рет келуім қажылыққа. Құрметті қажылар, қажылықтарыңыз құтты болсын. Бізге күнде 9 бен 10-ның арасында жақсы уаздар айтылып тұрады. Тәукебаев әріп. Алла тұздан бұйырып мінекей қажылыққа кетпеген екенбіз, біздің тілейтініміз. Жастарымыз аман болсын. Балаларымыз Қазақстанда тоқшылық болсын. Алла елбасымызға, президентімізге денсаулық беріп, елбасында отырған балаларымыз аман болып, халқымызға тоқшылық, бейбітшілік болсын. Атым Нұралы, фамилиям Бектуров. Мынау қажылыққа келген кездегі алғашқы әсерім бұны әлбетте тілмен жеткізу мүмкін емес нәрсе. Қанша ата-бабаларымыз бұл жерді аңсап кеткен жер. Мен өзімде айтар болсам, бұл сапарда біраз уақыт күттім, 12 жылдай уақыт күттім. Бір загрын паспортым болып кетті. Уақыты өтіп, әлхамдулиллах, Аллаһтың қалауымен осында келдік. Отбасымызға, туған-туысқандарымызға иншалла сонда бір жақсы дуа тілектер қылдық. Мен Байсейітов Әнуар Жұмабайұлы, Қостанай облысы Амангелді ауданы Қарасу ауылынан. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, осылай қажылығымыз арқашанда қабыл болсын. Осы қажылыққа жіберген балам Серік Қанатұлына рахмет айтқым келеді. Ал енді біздің осы Меккедегі жағдайымыз өте бір тамаша. Дін назаратынан үлкен-үлкен білікті қажыларымыз келіп, уағыз айтып, бізге жол жобасын көрсетіп жатыр. Біздің отандастарға, қазақстандықтарға жағдай жасап отқан елбасыға бірінші рахметті айтқымыз келеді. Өйткені барлық жағдай бар, көріп жатырмыз, ешнеден қысылмадық. Қадірлі қазақстандық мырзалар, қанымдар, қажылықтарыңыз құтты болсын. Біз келгенімізге үшінші күн бүгін Үмра қажылықты өтеп, ертең Алла бұйыртса, Арапат, Мина тауларына барып, тағы қажылығымызды бастаймыз. Қалдықожаева Ақсона, балам Жамбыл Алисеевпен. Осы қажылықты жолға қойып атқан мырзаларға көп-көп рахмет. Біздерді осы қажылық дәрежесіне жеткізіп атқан президентімізге, елбасымызға, халқымызға, халқымыздың бәрінің жүректеріне Алла тағалла жақсылықты нұрды құйсын. Меккемен шамал танысқан соң, Асыр намазын оқу ниетімен Әл-Харам мешітіне бағытталдық. Әлемнің әр қиырынан келген мұсылмандармен бір сапта тұрып, намаз оқу бір ғанибет. Ауыздан дәмі кетпес зәмзәм суын іштік, нәпіл тауып жасадық. Қажылар Алланың сөзі Құран оқып, қол жайып дұғаларын жасады. Нұрболат Қуанышбекұлы, Алмас Қалиев, асыларына Мекке қаласынан.